қоғамның айтқанымен жүріп, өз жолыңнан адастың ба? Жақындарының саған артқан үмітін ақтаудан зеріктің бе? Өзгенің алдында абыройлы болу үшін хақ мақсат мұраттарымызға қиянат жасаймыз. Бөтен армандардың жетегінде кетеміз. Айналамыздағы мыңдаған ой мен пікірге еліктеп, ішкі жаңғалауын естімей жатамыз. Өзімізге және армандарымызға қиянат жасаймыз. Біздің подкаст өмірге деген өзіндік көзқарасы бар, рухани еркіндікті аңсайтын жандарға арналған. Біз қоғам бекіткен талаптардан ада, өз дара жолын салып, шынайы бақытқа қол жеткізуге талпынған, қиындықтан тайсалмай, тұлғалық болмысын таныған адамдармен әңгіме құрамыз. Сен жалғыз емессің. Оян, ішкі батырыңды таныт. Оян батыр подкастына қош келдің. Достар, баршаңызға қайырлы күн, бәлкім біреуге қайырлы кеш, мүмкін біреуге қайырлы таң. Сіздермен бүгін Find UB подкастының 2022 жылғы алғашқы эпизоды шығып отыр. Және біздің бүгінгі қонағымыз ол қазақстандық баспагер, Step and World баспасының негізін қалаушы Раиса Сайран Қадер. Негізі Шынтуайтына келгенде Раиса мен бүгінгі эпизодымыз қателеспесем тамыз айында болмаса, тамыз айында жазылған болу керек. Бірақ сол уақыттан бері 4-5 ай өтіп кетті. Әне монтаждаймыз эпизодты, міне монтаждаймын деп жүрген кезде 2022 жылдың тіпті наурызына келіп жетіппіз. Дегенмен бүгін бұл эпизод жарыққа шығып отқанына мен өте қуаныштымын. Өйткені бұл эпизодта Раиса өзінің өмір баяны, өзінің өміріндегі балалық шағындағы студенттік кезіндегі қызықты-қызықты әңгімелерімен, сырларымен бөлісті. Жалпы мына біздің қазақстандық баспа ісінің болашағы, қазақ тіліндегі кітаптардың болашағы туралы біраз құнды-құнды дүниелер айтылды. Сондықтан эпизод көңілдеріңізден шығады деген үміттемін. Раиса, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, Зарина? Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы, рахмет. Шақырғаныңызға рахмет сізге. Қош келдіңіз. Иә, бүгін тем более мынандай өзіңіздің положениеңізді, уақытыңызды бөліп, қонаққа шақырып жатқаныңызға рахмет. Енді өзіңізден бастасақ деп едік, өйткені сіздің мынандай бір үлкен өзіңіздің өмірлік тәжірибеңіз бар, иә? Өзіңіздің туған жеріңіз туралы, алған біліміңіз туралы айтып берсеңіз. Есімім Раиса Сайран Қадыр. Моңғолияда тудым. Моңғолиядағы қазақ диаспорасының өкілімін. Қазақстанға келгелі осы 3 жылға таяп қалдық. Өзім Моңғолияда туып өссем де, балалық шағымның көп уақыты шетелде өтті. Әкем кәсіби дипломат. 4 жасымнан бері сол шетелде жүрмін. Таяу шығыста, Мысыр елінде өмірімнің 10 жылы өтті. Сонда мектепте оқыдыңыз, иә? Сол жерде балабақшаға барып, сосын мектепке кірдім. Ол кезден 80 жылдар. Кеңес одағы әлі құламаған кез. Бірақ мынандай перестройка жүре бастаған кез. Сол жерде совет өкіметінің өкілдерінің балабақшасы болды. Ол жерде қазақша, орысша? Орысша, таза орысша, орыс әдепке. Сосын орыс мектебінде бірінші сыныпқа кірдім. Ол кезде біздің сыныпта әр мемлекеттен бала оқитын тек орыстар ғана емес. Мысал, Шығыс Еуропаның Польша, Венгрия, Чехия деген сияқты. Шығыста Моңғолияның балалары деген сияқты сондай посольская школа болды ол кезде. Кейін 90 жылдардан кейін ол школа при посольстве России деген болып кетті. Өйткені енді совет одағы құлады ғой. Ол кезде таза сол тек СНГ-нің балалары, сол өкілдерінің балалары ғана
сол мектепке жүрді. Біз менен де бірінші сыныптан бастап сол орысша оқи бастағандықтан уже мектеп ауыстырған жоқпыз. Орысша жүре бердік. Арасында әрине Монголияға қайтып тұрдық елге. Сол кезде ол жақта да орыс мектептер бар. Сонда оқып, қайтып келіп, арасында Түркияда болдық, Анкара қаласында. Сол жерде де орыс мектебінде оқыдым. Сосын қайтадан Монголияға келіп, қайтып Мысырға кеттік. Мысырда сол өзімнің бірінші сынып бастаған мектебімді тамамдадым 10 жылдық. Сол жақта мектепті бітірдім. Сол жақта мектебін бітірдім да, сол жерде университетке түстім. Сол жерде The American University in Cairo деген. Сол жақтағы Американ университетіне түстім. Таяу шығыстағы ең керемет мықты мектептердің бірі, университеттердің. Сол жерде толық сол ағылшынша, қосымша арабша. Кешешеңіз кетті, бірақ сіз қалдыңыз ба? Иә, бірінші курста әкешім қасымда болды. Қайтып сол бірінші курс бітіргеннен кейін әкешім кетіп қалды. Оксфордтан кейін ана басқа Галф елдер дейді ғой, мына Эмират, сол жақтарда тұрды. Мен Мысырда оқымды жалғастыра бердім, өйткені енді өскен жерім, білетін жерім мен үшін ол қиын болған жоқ. Әмбесінде революциядан бұрынғы уақыт болды ол, сондықтан ондай қауіпті болған жоқ. Отты Монголияға қарағанда Мысыр сіздің туған жеріңіз болып кеткен шығар. Е, солай, мысалы, қазір желден, не телевизиядан Нилді көрсем, Нил өзенін ағып жатқанын, Каирді көрсем, сол кәдімгі сағынып кетемін, кәдімгі. Ол заманнан өзгерді ма Каир? Каир, мен ең соңғы барғаным 2005 жылы болды, содан бер барған жоқпын өйткені. Мен барып кеткеннен кейін революция басталды, Тахрирдің революциясы дейді. Тап біздің ана университеттің іргесінде болды, көтеріліс. Қиын оқиғалар көп болды, оңай болған жоқ халық үшін Мысырдың. Сол себептен біраз өзгерістер болды одан бері, мысалы. Одан бері 10 жылдың ішінде көп деген өзгерістер болды, қазір тынышталды. Жағдай жақсарды деп естіп жатырмын. Сондықтан енді келесі 1-2 жылда қайта оралып, сол жақта біраз уақыт өткізгім келеді. Әрине өзімнің балалық шағым өткен жер ыстық, ыстық, ауаста ыстық, өзде ыстық. Құндылықтары да ыстық дейсіз ғой. Иә, енді құндылықтары қалай болған кім білсін, өзгерістер көп деп айтып жатады менің мысырлық класстастарым, курстастарым. Бірақ дегенмен қайтып барып көргім келеді шынымен өз көзіммен. Қандай сезініп, өзгерістерді байқап деген сияқты мен үшін өте қызық. Балаларыма көрсету, өйткені ол ожақ, олар үшін мынандай таңсық бір бөлек әлем де. Мен үшін ол сондай бір өте жақын жылы, сондай керемет жер. Әр адамға ондай ұнай беретін жер емес Мысыр шаһары. Алғаш барған адамдарға пайым не деген лас қарбаластық, иә, адам көп, адам көп, бәрі мынандай өте too much дейді ғой. Too much дей не дейміз, тым көп, эмоциясы да көп, саудасы да көп, машинада көп, көлікте көп. Ол ұнату үшін кәдімгі ішіне кіріп өмір сүру керек адамдармен, араласып, достасып. Қаншама мынандай джуэлдер бар, иә, мынандай маржан жауһарлы жерлері бар өзінің. Керемет. Соның бәрін сезініп көріп түсінген кезде ол енді қандай керемет жер екен. Негізі Мысыр деген ол кәдімгі өркениет қой бір. Сондай мәдениеті бай. Керемет. Мысалы, біз оны көне ancient Egypt деп білеміз, иә, мысалы пирамидалар, ана көне қалаларын, иероглиф дейміз, әртүрлі сол жағынан көбіміз түсінеміз да, ана пирамида деп. Ал маған ең қызықтысы сол мына
заманауи осы соңғы 100 жылдағы Мысырдың тарихы. Өйткені сол тарих, сол жерде өткен оқиғалар әлемге өте үлкен әсер берген. Тек таяу шығысқа, соңында қазір шығып жатқан біздің салафистеріміз, вахабистеріміз деген сияқты, мында идеологияның бәрі түбі Мысырдан шыққан. Оны қазір Саудиядан жүріп жатыр, мынау деп айтады. Бірақ көп мындай цивилизационный өзгерістер қазіргі заманауи сол бәрі Мысырдан шығып отыр. Мысырдан кейін тағдырыңыз қалай? Мысырдан кейін тұрмысқа шықтым, как любая қазақтың приличная қызы деп. Тұрмысқа шықтым, бірақ тұрмысқа шықсам да оқым жалғастырып Лондонға, Англияға кетіп қалдым. Бірге кеттіңіз? Күйім болғанда Германияда докторантурада болған. Сондықтан күйім Германияға кетті, мен Германиядан тура Лондонға кеттім. Сол жақта бір жыл сол магистрантурам жасадым. Әрине, бөлек әлем Европа, ол да бір көне қала Лондон деген. Өзінде тарихы бар, өзінде ерекшелігі бар. Мінезі бар. Міндетті түрде мінезі бар. Өте қызық мен үшін Лондонда өмір сүру өте қызық болды. Өйткені Мысырдан кейін тағыр бөлек цивилизация, бөлек әлем болып шықты. Алғашында ұнаған жоқ. Ой, Лондон деген осы мет деп. Мен сенбедім, бірақ халқы бөлік, өте білімді, сондай бір тонкий юмор бар дейміз, мысқылдар бар, бритиш юмор дейді ғой. Сонда түсініп білу керек. Сөйтіп ішіне сіңе бастаған кезде ұната бастайсың. Сноуби, дэнди деп айтып жатады ғой. Е, бәрі бар олардың ішінде, соның бәрін былай оқып жатқан ол кезде антропология болды да, мынандай социал антропология дейді. Социология сияқты, бірақ ол негізінде халықтың психологиясы деп айтады да. Сол халықты байқап, адамдардың қимылын, әрекетін, неге былай іс жасап жатыр, қалай сөйлейді, тарихы бұл қалай әсер етті деген сияқты, қазіргі өзгерістер, трендтер дегенің бәрін байқап отырған кезде сонда қызық. Өйткені мен де сол бәрін мынандай бақылап отырған жақсы көремін. Сол себептен мысалы әр қоғамның, әр қаланың ішінде өзінің бір қоғамы бар. Ол тек бір қаланы үлкен немен алып көруге болады, әрине. Орбан несімен қарасақ. Мысалы, өзінің мысалы райондар бар деген сияқты әр түрлі. Ондағы адамдар да бөлек. Бәрін сәйкестіру деген сияқты. Соның бәрі, сол туралы мысалы қаншама жазбалар бар, зерттеулер бар. Соның бәрін оқып, мысалы наблюдать ету дейміз ғой енді. Бақылау өте қызықты болды. Өткен жолы сізбен бірінші рет алғаш рет кездескен кезде расында сіз айтып қалдыңыз да дәрістер туралы. Сондай күшті-күшті, мықты-мықты жаңағы Еуропаның ғалымдарынан дәріс алдыңыз. Хабермасты айтып қалдыңыз. Тағы кімдерден алдыңыз? Мен Лондон университетінің School of Oriental and African Studies деген СОАС деп қысқаша айтады, шығыс тану және Африка тану деген институты болды. Сонда оқыдым. Онда сол әрине өзім Мысырдан келгендіктен, оқып келгендіктен сол таяу шығыстың студенттермен өте жақын араласып тұрдық. Ол кезде әрине өте танымал саясаткерлер келіп тұрды. Мықты-мықты жазушылар келіп тұрды. Зерттеушілер қаншама лекция береді. Енді мынандай қонақ ретінде келеді да. Және де ең мықты зерттеушілер де сол жерде болды. Жақын мысалы аттап басқан кезде қасымызда British Museum болды. Мысалы Британ музейі болды, ең үлкен музейлердің бірі. Көп жүрмей ары қарай кеткен кезде Кингс Кросстың қасында British Library. Британ кітапханасы
Ең үлкен. Әйгілі. Я, мысалы, қазір айтамыз ғой, кезінде совет заманда, ой, Маркстар сол жерде отырып білім алған деген сияқты кітап оқығандай. Сол сияқты сол жақта көп уақытым өтті. Өткен зерттеулер жасадық. Мен үшін өте қызық болды, мысалы. Жоқ кітап жоқ ол жерде. Бәрі бар дейсіз. Бәрі бар қазақ тілінде. Кітаптар бәрі толық бар. Көне заманның, совет заманында барлық кітаптар бар. Керемет. Ол бір ол жерде, ол жерге кіріп, ол жерде зерттеп жасап атмасы. Сосын әрине біздің мектептің маңайы Блумсбюри деген не болды район. Сол жақта сол өзіміз қалжыңдап отыратынбыз сол кезде, енді лефтист дегендер болды мынандай студенттердің ішінде. Лефтист дегенде не деп айтамыз? Біраз мынандай енді коммунистерге жақын, былай иә, социалистерге жақындар, иә. Ой, Ленин атамыз ана жердің кафесінде отыратын деп, flirting with other women деген сияқты. Маркс та сол жерде сондай қыздың басын айландырып жүрген деген сияқты. Сондай мысқылайтып сөйтіп отыратымыз. Деймін, сол атмосферасы керемет болатын. Сол оқып жүрген кезімде Ұлыбританияның ең керемет институтында жұмысқа кірдім. Chatham House деген, The Royal Institute of International Affairs деген. Chatham House десе, зерттеушілер, мықтылардың бәрі біледі. Сол жерде тіпті көп адамдармен таныстым. Бізден ол 2005 жылдар Қазақстанның сол кездегі мықты оппозициялары келіп тұрды. Оларды көрдіңіз? Соларды көрдім алғаш рет. Қазақстанда осында оппозиция бар екен деп. Вау, деп, мен үшін өте қызық болды. Сосын тағы басқа адамдар келді, мықты саясатта жүрген Алихан Байменов деген ағаларымыз кеп тұрды сол кезде. Бәрі мен үшін бір жаңа адамдар, жаңа кейіпкерлер. Жас болдым, бірақ мындай әктен көбінде бізден таяу шығысты мен оқығандықтан, мен мынандай Орта Азия, Қазақстанның саясатын жақсы білмейтінмін. Бірақ әрине мен үшін өте қызық болды, өзгерістер жүріп жатқан сияқты елестеді ол кезде. Сосын әрине сәлемді беріп, біз тыныш жүре бердік, ештеңе демедік. Дегенмен өте қызық болды әрине. Сол жақта басқа, мысалы, таяу шығыстың мықты үлкен саясаткерлер келіп тұрды. Мысалы, Ирактың премьер-министрлері келіп тұрды ол кезде, аты есімде жоқ. Афганистанның, мысалы, Хамид Карзай солармен. Соларды көрдік дегенде, үлкен-үлкен адамдармен, бәрімен жолығып, сондай керемет мүмкіндік тудырған уақыт болды. Ол сізге қалай әсер етті? Кейін сіз бұны бір сараптап көрдіңіз ба? Өйткені жастықпен бәрібір нақты жетер жеріне жаңағы түсініп ондай болмайды ғой, ал кейін уақыт өте келе жаңағы маңызын түсіне бастайсыз. Болды ма сондай? Иә, академияда қалам ба деп көп ойладым. Содан кейін, өйткені ол жер, ол орта керемет орта болды. Өйткені сол әлемнің ең керемет деген саясаттанушы, социологтар, ең мықты зерттеушілер сол жерде болды. Орта бөлек болды. Ол интеллектуалдардың арасында жүру деген, ол бір, не деп айтамыз, кайф высшего сорта дейміз ба? Керемет сондай сезім тудырған. Әлі мен үшін сондай түс сияқты, бірақ қаншама жақсы таныстар қалды содан бері. Соған қуанамын, өйткені қай бір жерде жүрсең де, қайтып Лондонға барсаң да, Америкада болсаң да, Австралияға барсаң да, таныстар бар. Сәлем берісіп, қал жағдайды білісіп, мысалы, қандай бір идея болсын, бірдеме болсын, мынандай пікірталас болып, иә, идеяңды мысалы айтып, олардың пікірін тыңдап деген сияқты өте қызық. Жалпы неге сіз жаңағы шығыстанудан таңдадыңыз? Өйткені өзім таяу шығыста болдым да, мысалы, Мысырда бастаған кезде орта сондай болды. Мен біз бітірген жатқан кезде 2003 жылы Америка неге Иракқа шабуыл бастады. Сол кездегі уже атмосфера 2002 жылдан бастап өте тығыз бола бастады. Саддамды түсіретін кез,
неден атомный бомбаны таптык дегенде кандай бир өтүрк сыбыстар чыга баштаган кези э. Сонун баарын кейс бай кейс дейбиз го, мына кейс жасап талкылап, мисалы халкаралык укуктар жагынан э, саясат жагынан деген сыяктуу баарын иргеңде көрүп отуруу ул өтө өтө кызыктуу болду, өтө андай эмоцияга толу жылдар болду. Онун алдында арине канчама мисалы Палестинанын соңку неше интифадасы болду, көтөрүлүштөр. Сонун баарын дагы иргеңден отуруп көрүп отурасың, классыңда дагы мыкты Палестинанын саясаткерлердин баллары болду дегендей. Акеңизге карап, акеңиздин акеңизден көрүп өскөн таңдоо эмес па деп ойлоп отурмун да, экен акеңиз да арабтанушу, шыгыстанушу, дипломат. Акемден калган мындай кундулук болгон кезде акемдин тааныштары, достору көп болду. Сол таяу шыгыстан болсун, баары менен араласып, баары менен танысып, араласып, бирге жүрдү, баары менен достошуп жүрдү эң баштысы. Сондуктан сондай өтө кызыктуу окуялар да көп болуп турду. Сол да автоматически негизи маган өзүм сезбесем да мындай subconsciously дейді ғой. Болған шығар әрине. Өйткені қызықты жерлерге ертіп жүретін бізді әрбір жүргенде. Өзімді тарихты да жақсы көрдім. Әрбір елдің тарихын жақсылап зерттеп, оқып. Сосын әрине адамдардың қылығын, әрекетін, қимылын бәрін сол кезден бастап мынандай деп бақылаған жақсы көретін. Неге бұлар бұлай жасап жатыр дегенді. Ол да бізге мен үшін өте маңызды болды. Осы Қазақстанға келген кезде адамдар айтады, мысалы, сен қалай мынандай баспасын бастап кетесің, сен мынандай не жасадың ба деген сияқты, зерттеу жасадың ба рыноктың, нарықтың дегендей. Ол сондай кезде уже мына байқап білу қоғамды, ол нағыз зерттеу деген сол. Мен де тағы да менің бір сұрағым келіп тұрғаны, ол сіздің әке шешеңізге қатысты жаңағы сұрағымды. Әкеңіз дипломат болды. Қазір пенсияда ғой? Yeah. Қазір Баян өлгенде. Қазір Улан-Баторда. Улан-Баторда. Иә. Yeah. Yeah, сол әкеңіздің жаңағы сіз бір сөзіңізде айтып кеттіңіз. Достығы, иә, бір біздің үлкен-үлкен азаматтармен. Сол туралы айтып өтсеңіз. Иә, yeah, әкем Баян Үлгей аймағында туып өсті, сол жерде 10 жылдық мектебін бітірген. Ол жақта сол кеңес одағы заманында барлық мектептер қазақша өтетін, қазақша болды оқулықтарда бәрі. Сол кезде оқуын тәмамдағаннан кейін грант алып Москваға кетті. Москвада МГИМО дейді да, қазір енді өзіміз бәріміз білетін әйгілі МГИМО-ны, сол жерде арабист ретінде кәсіби дипломат болып өзде барғаннан кейін әрине Қазақстанның қазақ студенттерінің арасында үнемі бірге жүрді, тартады. Иә, өйткені ол Баян Үлгейді қараңызшы, бәрі қазақша сөйлеп өскен қазақи орта болғандықтан әкем вообще моңғол тілін білмеген. Мәскеуге кеткенде орыс тілін алдымен Иркутскке барып, мына Сибирде сонда бір жыл дайындық оқып алып орысша, сосын Мәскеуге кеткен. Орысша да білмеген. Подкаст көңіліңнен шықты ма? Find Your Bee ұсынатын барлық эпизодты Facebook, Instagram, Spotify, ВКонтакте әлеуметтік желілері мен YouTube, Telegram, Яндекс Мюзик арналарынан таба аласың. Жаңа шығарылымдар мен соңғы жаңалықтарды бақылау үшін подкастымызға жазыл. Толығырақ ақпаратты findyoubee.com сайтынан таба аласың. Сондықтан сол Мәскеуде оқыды, қазақ студенттермен араласып тұрды, дипломаттармен. Қазіргі мысалы біздің Қазақстандағы үкіметтегі қасында дағы әрине өзі жақсы араласып жақын жүрген Абуталип Ахметаға, марқұм Ахметоваға болды дипломат. Тағы достар бар деген сияқты, олармен де араласып тұрады үнемі. Сондай үнемі сол жерден сол кезден бастап
уже мынандай казак ортага жакын келип казак ортаны издеп сүйт сондай мынандай мінезді болды да әкеміз. Шешем болғанда анам Алматыда Казгуда филфак та оқыды. Сол әкемді нөм келіп тұратын Қазақстанға келіп тұратын ол кезде Қазақ СССР деген кез ғой, 70-ші жылдары. Алматыны қатты жақсы көреді. Ол нағыз қызу махаббат кезі осы Алматыда өтті деп ойлаймын. Я Казгоградта. Я қаншама сол кезде театрға баратынбыз дейді. Қаншама тамаша кездесулер болатын, спектакль көретінбіз. Серуендеп жүретінбіз, Алматы керемет болатын деп. Сондай керемет естеліктер бар. Қаншама достары қалып отыр, курстастары, достары. Ал енді бертінде болғанда, енді әрине ұлы көшіп болды. 90 жылдардан бері туысқандарымыз да бар осында. Қазақстанға келген туысқандарымыз көп. Солармен де араласып, шай бөліп ішіп дегендей. Қазақстанға қашан келдіңіз? Жалпы Қазақстанға келуге не себеп болды? Қазақстанға 2019 жылы келдім. Себеп болғаны былай. Бірінші әрине қазақ орта тартты. Ол өте маңыз болды, өйткені мен балаларымды өсіп келе жатыр. Жан жақта былай жүре бергенде әртүрлі мемлекетте болдық, Европада болдық, Америкада да болдым. Мысалы, тұрдыңыз. Сол жақта да оқыдым. Я тұрдық деген сөз ғой негізі, оқыдым деген. Көрдім, я ол жақта да көрдім. Мысалы, қанша бармаған жер жоқ, баспаған тау жоқ дейміз. Қазақстанды көрген кезде бір бөлек керемет әсер алдым. Ол 2016 жылы болды. Алғаш рет емес, былай ересек болып, есейіп, былай ақыл ой орныққаннан кейін. Иә, сол кез ғой, атак бала кезімізде келіп тұрдық, мысалы транзитпен жүріп тұрдық деген сияқты. Енді өте көп уақыт емес, бір екі күн, ұзаса бір апта дегендей. Иә, келесің, бір театрға барасың, ата әке шешеңмен бірге, иә, жүріп қонаққа барасың дегендей. Ал содан кейін өзің есейіп келген кезде әсер бөлек болды әрине. Маған қатты ұнады Алматы, әсіресе өте ұнады. Сосын әрине сол мен көргеннен соңғы жылдары 2000 жылдар барған сияқтымын. Сол кездегіден 2016 жылдағы жағдай бөлек болғанын көре бастадым. Өзгерістер жүре бастапты. Жастар білімді бола бастапты. Сервистер жақсара бастапты. Бәрі енді ілгер жүріп кетіпті. Сол маған өте ұнады. Сосын осында келген кезде тағы бір әрине көңіліме қатты әсер еткен нәрсе болғанда кітап жоқ болды. Дүкенге кіріп балаларыма, сол кезде туысқандарыма не алғым келді, кітап алғым келді. Сосын қазақ тілінде. Қазақ тілінде әрине. Өзіме орыс тілінде кітап ала беремін ғой, ондай мәселе жоқ. Қайда барсам да, Мәскеуге барсақ та, дүние жүзінде қайда барсақ та, орыс тілінде кітап болса ала береміз. Ал бірақ мен қазақ еліне келіп, тәуелсіз қазақ еліне келген кезде кітап іздеп шыққанда кітап таппағаным сондай шок. Мен өзім шок болдым. Бұл енді шынымен де үлкен трагедия. Содан кейін ойладым да, негіз баспа ісіне кіреді екенмін деп сондай бір ойға келіп кетіп қалдым. Сосын 2019 жылы келдім. Сосын жаңағы нақты жаңағы баспа ісінде жұмыс істей бастадым. Баспа ісін 2017-18 жылдары бастап қойдық Ламбатырда. Уже сол кезде бастап қойдым. Алғашқы кітаптарымыздың бірі сол Ақын қоян, Анна Франктың күнделігі, Груффало деген сияқты кітаптар болды. Сондай бір кітаптармен ғана осында келдім Алматыға. Алғашқы кітаптар. Оптимист болдым әрине. Әзірде оптимист. Максималист. Оптимист сондай. Сондай мынандай эмоциямен келдім. Жаман болған жоқ, шүкір.
дәлелдедім есімді. Иә, енді осы жерде сіздің баспаңыздың ең сондай бір танымал, әйгілі шығарған кітаптарыңыздың бірі ол Harry Potter. Иә. Иә. Джоан Роулинг. Иә. Ағылшындық жазушының. Иә. Әйгілі сериялары, иә, кітаптары. Иә. Неге таңдау Harry Potter-ға түсті? Былайда бірінші әрине Harry Potter-дың сериясын өз үйімізде отбасымызда жақсы көреміз. Мысалы, ұлым өте жақсы көріп сүйсініп оқыды. Жеті кітабын сол қосымша кітаптармен бірге сол 10 кітап болып бәрін толық ағылшынша оқып шыққан. Өзімде оқығанмын, бірге отырып алғашында ол 6 жасынан бастап оқығандықтан екеуміз бірге оқығанбыз. Алғашқы кітаптарын одан кейін кітаптарын өзі оқыды. Әр кітапты оқып бітіргеннен кейін біз фильмін көретінбіз. Сол кезде айтатын да мамам, мына кітапта шығатын мынандай эпизодтары мына фильмде толық шықпаған. Әрине фильм қызық, бірақ кітап керемет деп. Содан кейін пайшыркін деп елдің бәрі Harry Potter-ды оқиды. Қай елге барсаңыз да, мысалы Германияға барсаңыз, Францияға барсаңыз да, Жапонияға барсаңыз, Қытайға барсаңыз да, иә, бәр елде өзінің тілінде Harry Potter-дың кітаптары тұр. Әр бала соны оқып, сол елдің балалары сүйсініп, қуанып, өз тілінде, өз тілінде түсініп, солай болып жатқан кезде осында қазақтың баласы неге өз тілінде бұл кітапты оқымайды дегенді мен еш түсіне алмадым да. Сосын әрине үлкен жоба болды, бірақ оған қарамай көзді жұмып жасаймын деп кірісіп кеттім. Сол оңай болған жоқ, бірақ білек сыбана кірістім дейсің. Иә, білек сыбанып кірісіп, Құдайға шүкір ең маңыздысы өте жақсы адамдар қасымнан табылды. Кәсіби, білімді. Солардың арқасында осылай керемет аударма туындысы шықты. Сол ең бастысы оқырмандарымыздың көңілінен шықты. Ең маңыздысы. Иә. Қандай қиындықтар болды? Әрине, ең бірінші қиындық болғанда аудармашылар табу. Бұл жобаны алып жүріп кететін редактор табу. Сол болды. Оны одан бұрын әрине лицензия алу. Оның бәрі жұмыс болды. Лицензия алуға қанша уақыт кетті? Лицензия алуға шамамен бәрін толық бітіріп алғанша бір жыл болды ғой. Хат жазамыз, дәлелдейміз, бұл шығарған кітаптарымызды өзің туралы жазасың деген сияқты. Кімсің, қалайсың деген сияқты. Жалпы осы процесс туралы айтып өтсеңіз. Жалпы кітап шығарған кезде ең бірінші түсінгенім ол авторлық құқық болады. Әр адамның еңбегі, әр жазушы бағалануға тиісті. Сондықтан сол себептен авторлық рұқсат құқығын сатып аласыз. Оған мысалы көп авторлар болған кезде жеке өздері жұмыс істемейді. Олардың агенттері болады. Ал агенттер не өздері бір бөлек агентурада болады, не үлкен баспа үйінде болады. Мысалы, Penguin Random House бар, әлемде әйгілі. Harper Collins деген, Simon Schuster дегенде, үлкен үрірі. Әлемді топ, кітап нарығындағы ең үрі баспа үйлері. Солар ұстап отырады. Әрине, олардың қасында агентстволар бар. Әндрю Нюрнберг деген сияқты үлкен агентура сияқты, мысалы олар Стивен Кингнің рұқсаттарын ұстап отырады дегендей. Сондай ұйымдар болады, соларға хат жазып, сосын әрине бағасына келісіп, қаншадан шығарасың, қатты мұқабада шығарасың ба, жұқа мұқабада шығарасың ба, соған бәрі байланысты. Сол бір бағаға келісіп, рұқсатын сатып аласыз. Ол бағасы мысалы мемлекетке байланысты ма? Қандай да? Әлде бір жаңағы баға бар ма қойылған? Бір баға бар, оқырманға байланысты. Мысалы, қазір Қытайдың нарығы, Қазақстанның нарығы деген екі бөлек қой. Иә. Бізде 18 миллион, Қытайда неше 1 миллиардтан астам деген кезде, олардың бағасы әрине мүлдем бөлек болады. Жоғары болады. Жоғары болады әрине. Бізде болғанда нарықта адам аз болғандықтан адам саны сәл сол пока
қол жетімді. Егер құпия болмаса, авторлықты мысалы Harry Potter кітабына қанша қалдыңыздар? Ол құпия. Иә, ол әсіресе Harry Potter-дың нишада тұрған сондай кітап болғандықтан ниш маркетте оны айтқызбайды. Жалпы кітаптардың бағасы болғанда орта есеппен $600 мен $3000 арасында болады. Жалпы әңгімелер, Стивен Кинг болсын, басқалар болсын, Мураками болсын деген сияқты. Сонда болады, оның сыртында еще мұқабаға рұқсат аласыз. Мысалы, мұқабасын керектенім десеңіз, ол енді иллюстрация, нешкі кітаптың ішінде қандай бір балаларға арналған кітап болса, сол иллюстрацияның рұқсатында қосып аласыз. Соғанда қосымша, оған сол қанша иллюстрациясы қанша қиын, қанша не болғанда байланысты, $500-ден сол $2000 арасында болады. Яғни ішіндегі барлық картинкалары. Иә. Кейбір баспалары мүлдем иллюстрацияның құқығын бермейді. Олар қайтеді деген кезде, сен кітаптың мәтінін дұрыстап бізге жібер, біз өзіміз басып береміз дейді. Сондай жағдайлар да бар. Груфало кітабымыз солай шыққан. Ақын қоян деген кітабымыз солай шыққан. Оны біз өзіміз бас алмаймыз. Күн оның несін рұқсатын бізге бермеді. Кейбір баспаларда, мысалы, өте жылдан жауап береді. Кейбіреулер бір жыл күтесің. Өте үлкен баспалар болса, оңай жауап бермейді дегенде. Harry Potter-ды бір жыл күттіңіз? Harry Potter-да сол енді келісу процесі сондай бір жылға дейін болды. Енді сіз өзіңіз өткен жылы айтып қалып едіңіз, Harry Potter-дан осындай хайп шығады деп ойламадым деп. Иә. Бірақ бірден бүйтіп танытып жіберген бір жоба болған сияқты ғой. Жалпы сол жаңа біз қалай таңдаймыз деген кезде кітапты мен сол біріншіде өзіме ұнаған кітаптар, балаларыма ұнаған кітаптар болды, сол ішінде құндылықтары деген сияқты, сол жағын қарадық. Екіншіде қандай бір кітапты нарыққа таныту өте күрделі процесс. Қаншама жарнама жасайсың, бәрін істейсің деген сияқты. Маркетинг бар, иә. Harry Potter-да мысалы маркетинг жасау ондай қиын болған жоқ. Өйткені оның Гарри Поттер деп қазір осы Қазақстанда әлемде бәрі біледі. Фильмін көрген, кітабын оққан фанаттар толып жатыр. Олар үшін тек қана бір қызық болған жағдай ол қазақша шығу. Ал қазақша шыққан кезде біз тіпті өте қазақи болдырып жердік оған. Атауы енді атауы біз үшін өте мынандай не болды, аутентикалық болды, Хәрі-хәрі болды. Иә, бізде қазақша дыбыстар бар сондай. Жазуға болады, болмайды емес. Қатып қалған ол бұрынғы совет заманының ережесіне бағыну деген мен үшін өте сондай не болды. Не дегеніңіз болды? Жалпы орыс тілінің осындай несіне ережелеріне бағынбаймын деген ол, иә, өзімнің сондай принцип ұстаным болды, иә. Өйткені қашанғы біз сол қазір Ресей арқылы бұрынғы тарих болып қалды ғой. Сол бұрынғы өтіп кеткен кеңес заманының мынандай призмасымен жүре береміз. Жетеді ғой, болады ғой енді. Қаншама жыл. Сосын сол дыбысталуына қарап біз сондай әрекет еттік. Қасымда әрине тамаша мақты аудармашылар болды, өте мақты кәсіби редактор болды. Сосын сол Harry болдырдық. Одан кейінгі келесі хайпта болған кезде ол Джоан Роулингнің Ингве мынандай окончание дейді ғой, соны ың болдырдық біз өзіміздің. Өйткені дәл солай дыбысталады. Енді неге сөйтіп жазбасқа, иә? Басқаларда ондай мүмкіндік жоқ, бізде мүмкіндік бар. Керемет мүмкіндік бар. Тіліміз солай. Иә, тіліміз келіп тұр, сондықтан бұл хайп болады деп еш ойлаған жоқпын. Бұл кәдімгі мынандай
natural process деп айтканда, натуральный процесс, өтө табигый процесс деп айтамыз, казакша. Мен өзүм аудармашы эмеспин. Орус мектебин бүтүрдүм деген кезде, энди казакшам жаксарып калды. Бирок дегенмен кейде сол казакша, орусча, агылшынча косуп ойлоп кететин бар. Мен байкадым, агылшынча көп ойлойсуз. Агылшынча көп ойлойм, агылшынча калька көп чыгат менен. Арасында орушулуп турамын, я. Орус эстеймин, мойндаймын, эч оган ренжимеймин. Балаларым казакша, агылшынча аралас. Орус тилин үйрөнүп калган шыгар, Казакстанга келип. Я, дегенмен орусча азырга түшүнбөйт. Казак мектебинде окуй ма? Агылшын мектебинде окуйду. Үлкөнүм, кичинелерим казак мектебине беретин чыгармын деп ойлоп отурмун, бирок ал соңгу чечимге келген жокмун. Жакшы, жакшы. Я. Сол осындай хайп болот деп эч ойлоган жокмун. Бирок дегенмен өтө көп тролдор болду. Мисалы, желиде жүрөгүңүзгө катты тийген жокпу? Алгачында тийди, я. Тийди, өйткөнү түшүнбөдүм мен, ну калайша деп. Неге? Бул сөйтсөм адамдар сондай өзгеріске кандай бир нақты шынайы сондай нені көргісі келмейді екен да, әбден үйреніп қалған бір кейіпкерге атауына бәрінен сөйтіп содан өзгергісі келмейді екен. Қабылдағысы келмейді өзгерісті. Ал бірақ көбі сол бір жылдан кейін бәрі жағдай түсініп, а шынымен де осындай екен ғой деп келісе бастады, қабылдай бастады. Сол шүкір, иә. Оқырмандары жаза ма? Сіздің инстаграмыңыз бар, әлеуметтік желіде барсыз, фейсбукта, басқа жерде. Қандай комментарийлер келіп жатады жеке өзіңізге? Көбінде рахмет айтады. Иә, көбінде рахмет айтады осындай іс бастағаныңыз үшін дегендей. Одан мүмкіндік тудырғаныңызға деп айтады. Әсіресе балаларға осындай кітапты шығару деген. Ал қуантады әрине. Бекер емес ісім деп. Әр қарай тағы да. Иә, әрине жігер береді, сосын жалғастыру керек екенін түсінесің де. Оңай жұмыс емес, десе де былай жігерленіп, драйв алып дегендей ілгері жүріп. Сосын сіз айтып қалып едіңіз жаңағы баспагерлік ол атаңыз, иә? Иә. Баспасымен айналысты. Иә, иә. Әкемнің әкесі, өзімнің ұл атам. Кезінде баспа үйінде главредактор болыпты. Бас редакторы. Көп жыл. Оны өзім білмеппін де, өйткені ол кісі ерте қайтыс болған. Біз көрмегенбіз. Әкемнің 10 класы, 10 сыныпқа барарда ол кісі қайтыс болған. Жаста кеткен, сондықтан өте көп біле бермейтінбіз. Жалпы өте мықты адам болған, мәдениет саласында көп іс атқарған аймақта деп айтатын. Сосын бертінде ғана білдім біздің туысқандардың чатынан. Ойбу, бәсе мен неге мына баспа ісіне келгенім енді түсіндім, бұл генетикамен жалғасып жатыр екен деп. Бекер емес. Бекер емес, бекер емес. Шынымды айтқанда осындай баспа ісін бастап жүргізіп, кітап шығарамын, қазақша шығарамын, еще Қазақстанда тұрамын деп түсіме де кірмеген. Иә. Иә. Бірақ қазір Қазақстандасыз. Тәуба. Иә, Аллаға шүкір. Қазақтың ортасына келіп тұру, бұндай тәжірибе алу, бұндай іспен айналысып, қаншама қазақтардың ең мықты интеллектуалдардың арасында жүру. Ол бір керемет сәт, керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Жастарымыз қандай ақылды тәрбиелі өсіп келе жатыр, білімді. Соларға қарап тіпті қуанасың. Қазақ тілді жастар өсіп келе жатыр. Ең бастысы, иә. Яғни еліміз адасып қалған жоқ, ілгерілеп бара жатыр. Алдағы болашақта мына баспагерлікке қатысты қандай жоспарларыңыз бар? Баспаға байланысты. Ісімізді жалғастыра береміз. Жалпылай. Мықты-мықты. Біз енді бастағанда көбінде балаларға арналған әдебиетпен бастадық қой.
Өйткені ойымда мынандай ой болды. Осындай танымалы кітаптарды балаларға ұсынсақ, балаларды тәрбиелеу жеңілірек. Балалар жылдам қабылдайды. Кітапты оқып кетеді деген сияқты. Үлкендерге ол енді ондай идеяны мысалы ұсыну қабылдату оңай емес. Өйткені олар қалыптасып қойды. Әптен қалыптас қойған алғаш бастап кітаптарды осындай шығарам дегенгізді. Әріп отырт қазақша шығарымыз дегенде, әгіде потребность, есть ли потребность, кім оқиды он деп. Сондай пікірлер көп болды. Ондай пікір үлкендірік буындарда болды. Өте пессимисті болды. Кейбіреулер айтты ол, ой, қазақтар тәрбиелеп қайтесің. Бәрібір олар орыстанып кеткен. Кімге керек деп. Жастар өйткен жоқ, жастар керемет қабылда болды. Ең басты сол, иә. Жобамыздың әрі қарай өркендеуіне үлес қосуға ниетті болсаң, бізді patreon.com/findyourbe сайтында қолдауға шақырамыз. 2017 жылдан бері подкасттарымыз арқылы біз мыңдаған мүдделес тыңдармандармен бірге Нағыз Батырдың жолын іздеп келеміз. Ол еркін, шыншыл, әрі кемеліне жеткен батырдың жолы. Бізді қолдау өзіңнің және замандастарыңның сапалы әрі құнды контент тұтынуына үлесіңді тигізу екенін ұмытпа. Сондай-ақ, FindYourBe жобасында патрон болған жағдайда арнайы эксклюзивті материалдарға қол жеткізіп, басқа да артықшылықтарға ие боласың. Толығырақ ақпаратты patreon.com/findyourbe сілтемесіне өтіп ал. Міндетті түрде бар. Өйткені шетел, әлем қазақтарды білмейді. Орта Азия десе, мысалы, жақсы айтындар, мысалы, Шыңғыс Айтматов деп біледі. Басқаларды білмейді. Орта Азия десе, Өзбекстан деп біледі. Қырғызстан деп біледі. Басқасын мүлдем білмейді. Қазақтарды қазір енді сол Димаш арқылы интанып жатыра. Атак мәдениетін де түсінбейді, білмейді. Монголия десе бәрі біледі. Монголияны бәрі біледі. Иә. Өйткені олар аутентикасын сақтап қалды ғой. Ал ол жақта кеңес өкімет кезінде таза колонизация болды. Өзінен қазақтарды өз идентитетінен, мындай аутентикасынан адастырып жіберді. Identity. Иә. Енді сол айдентитиді жастар қалыптастырады. Үлкендер әлі адасып жүр. Сол себепті қазақстандық авторлардың туындыларын бұйырса сол әлемге таныстырғым келеді. Мысалы, ірі-ірі кітап жәрмеңкелері бар. Мысалы, Франкфурттың кітап жәрмеңкесі бар. Ол кітап жәрмеңке та Стамбулда да өтеді. Қытайда Пекинде өтеді үлкен ірі. Болония Италияда ең керемет, ең ірі балалар әдебиетінің жәрмеңкесі өтеді. Сонда мысалы әр ел өзінің павильондары бар. Өздерінің авторлары бар. Семинарлар өтіп жатады, авторларын таныстырып жатады, туындыларын таныстырады. Біздің ондай жоқ. Кішкентай монғолдардың өз келіп қаншама кітаптарын таныстырып кетеді. Монгол тілінде, иә. Олардың мысалы ағылшынша кішкентай синопсис, мысалы неміс тілінде синопсисін жазып келеді. Содан қызықтан баспа үйлер құқығын сатып алады, аударады. Басқа елдер мысалы аударатын мүмкіндік береді. Мысалы 2020 жылдың, жоқ, 19 жылдың күзінде мен Франкфуртке барған кезде сол жылы Нобелевская премия әдебиеттен алған Ольга Токарчук, Польшаның жазушысы, иә. Сол автордың мысалы шығармаларын аударам десең, Польшаның өкіметі саған грант береді екен. Вот.
Сол сияқты, мысалы, қазақ үкіметі де өз авторларын аударғанға, мысалы, басқа шет тіліне, француз тіліне болсын, қытай тіліне болсын, жапон, ағылшын тіліне аударғанға сондай грант беріп тұрса, әрине күшті болар еді сондай. Ал оны авторларды таныстыру ол баспаның ісі болу керек. Ол баспа үйлер алып, кәдімгі жарнамалап, таныстырып, организационный жұмыстар көп қой. Соның бәрін әлемге таныстыру, басқа баспаларға таныстыру деген өте маңызды. Үлкен жоба болады. Яғни оның шығыны да көп. Әрине шыдам керек ол үшін, мысалы, біздің жазушыларымызбен өте тығыз байланыста болып, бәрі процесс түсіндіріп беру керек. Жазушыларымыз ол шақтағы мен байқаған әрине шығармашылыққа өте керемет, мақты. Дегенмен мынандай баспа индустриясын білмейді, процесс түсінбейді. Ал автор мен баспа үйдің тығыз байланысы болып барып, ол екі бірге жұмыс істеп барып қана результат шығады. Соны түсінбейді көбінде. Ал мысалы мынау қазақ жазушыларының арасындағы балалар әдебиетінен кімді аударар едіңіздер? Ну, аударғанда таныстырар едіңіздер? Мен бәрін тани бермеймін. Біздің өзіміздің ең бірінші таныстыратынымыз фольклор. Фольклор өзіміздің ертегілеріміз. Өте керемет. Ертегілер күшті. Керемет. Соны бірінші таныстырар едік. Екінші әрине заманауи жақсы мықты жазушыларымыз бар. Зира апайымыздың керемет туындылары бар, мысалы, толы мифологияға толы, мысалы, қаншама мықты ойлар бар. Мысалы, сол мифологияға қарап басқа жазушылар қаншама мықты идеялар, жаңа туындыларды тауып жазады. Қазір қызықтырып жүрген Зәуре Төреханның кітаптары бар. Ол өйткені жас жазушы. Және иллюстраторлармен мықты тығыз байласа жұмыстайды. Сол сияқты басқа мықты жазушылар бар, жоқ емес. Оларды бір бағытқа әкеліп, оның организациясын бәрін ұйымдастырып жасау, ол уақыт талап етеді, қаражат талап етеді. Шынымен де әр елде болғанда мемлекет соған өздері көп қолдау көрсетеді. Баспа үйлеріне мынандай творческий еркіндік береді. Оның үстінде еще қаражатпен қолдап береді. Өйткені қараңызшы, әлемде баспа үйлер бір-бірін бәрін біліп отырады, таниды. Әр бірінің әрекетін бақылап қарап отырады. Олар еш уақытта қателік жасамайды. Ол жерде коррупция жоқ. Бәрі ашық. Өткен жолы алдымен машинада қайтып баратқан кезде сұхбаттан кейін айтып қалды да, бір баспа екінші баспаны сынамайды деп. Иә. Ол сондай бір мәдениет пе сонда? Өзара. Бұл әр елдің ішкі сол индустриясының саясаты ғой. Ал дегенмен, мысалы, бәрі бір-бірін бақылап отырады. Бақылап отырады. Сынамаса да, әрине, оны ашық айтпас. Әсіресе, Қазақстанда ашық айтпайды екен, ешкім бір-біріне критика жасамайды екен, ол теріс. Ал басқа елдерде, мысалы, Европада, батыс жақта болса, уже кәдімгі литературный обзор деген үлкен журналдар бар ол жақта. Бір-бірін мықты редакторлар, мықты андай ревьюерлер сынап отырады. Жақсы туынды шықса, керемет деп алғысын жазады. Ішінде ұнамағаны болса, осындай осындай деп бәрін ашық жазып отырады. Ондай не болмайды. По умолчанию деген жоқ дейсіз? Жоқ, ондай болмайды. Оларда көбінде, мысалы, ревьюерлер пікір жазатындар баспанікі болмайды. Өздер бөлек тәуелсіз болады ғой. Мынандай independent literature ревьюер деп жүреді ғой олар. Ешкімге де мынандай не бермейді. Бірақ бізде әдеби сарапшылар да жоқ қой. Әдеби сарапшы мүлдем жоқ. Мүлдем. Бәрі біреудің заказымен, ой, сен мынаны жазып берші, ананы жазып берші деп сөйтіп жалынып жүреміз. Яғни ол тағы да бір
мәдениет қалыптаспаған бұрын болған шығар, бірақ ол енді стрикли дейміз ғой, мынандай кеңес заман кезінде не болды ғой, не деп айтамыз ананы, цензура, иә, цензураға қарап деген сияқты сондай нелер болды ғой. Солай бар дейсіз бе? Қазір болғанда бар ғой, бар, қалыптасқан әлі. Енді жастар шығып келіп сондай мықты сараптама, анализ жасап, иә, пікірін жазып. Сөйтпесе негізі сол көп үйрену керек, мәдениеттен қалып қалдық, қалыптастыру керек. Баспа, мынандай жазушылар жазу мәдениетінің өзінің бір несін стандарт дейді ғой. Қазір енді өз бетімізбен жүрміз ғой. Әйтеуір бір мынаны көріп, ананы көріп. Иә, иә, иә. Жаңағы осы істе жүріп, тәжірибе жинап жүрміз. Әрине, иә. Бұл кәдімгі соңғы осы 3-4 жыл жасаған баспа ісіне келгелі бер. Кәдімгі баспа ісінің университетін, институтын бітіргендей болып шықтық. Сондай болып жатырмыз, иә. Иә. Жақсы, күшті. Негізі енді жаңа біз айттық, қазақстандық жазушылар алу. Мына біздің көршілес елдерде қалай дамып жатыр? Негізі баспа ісі зерделеп көрдіңіз бе? Ресей әрине алдыңғы орында. Олар мықты, олар бұрынғы заманнан жазушылардың қолап келген институттары бар үлкен, кәдімгі жұмысын істеп отырған тығыз байланыста, Европадан қалыспайды. Өте мықты. Сол себептен де қарасаңыз біздің кітап дүкендерде бәрі қаншама мықты автор, қаншама мықты ресейлік авторларды уже біліп жатырмыз, оқимыз деген сияқты халық оқып жатыр. Қырғызстанда жаңадан жанданып жатыр баспа ісі. Ол да көршілерге қарады ғой деймін, бізге де қарап отыр, көріп отыр. Олар да ақырындап басып келе жатыр. Өзбекстан мысалы Harry Potter-ды бізден 1-2 жыл бұрын шығарып қойды. Өзбек тілінде. Меніңше өзбектердің несі жақсы, қарым-қатынасы шетелмен. Тәжікстан енді барлық жағдаймен олар сәл артты. Түркменстан жабық ел. Түркменстанды, Түркменстанның авторларын оқу енді ол шіркін. Арман дейсіз ғой? Осы жақта болған кезде, мысалы, Гёте институт бар ғой, Германияның. Гёте институт осылай жергілікті автор ақындарды біріктіріп, солардың туындыларын неміс тіліне аударып, шығарып жатыр. Сонда жобалар бар. Енді сол сияқты қандай бір институт сондай бір жобаны іске асырмаса, бұндай іс бәрібір күрделі болады. Ал негізі мысалы біздің мемлекетпен бірлесіп жұмыс істеу ойыңызда бар ма? Олардың тарапынан сізге қандай да ұсыныстар түсіп, болмаса сізден оларға ұсыныс болды ма? Дәл қазір ондай ұсыныс болған жоқ. Менде көп ұсыныс болсыншы деп ойлаған жоқпын. Өйткені байқағаным, бюрократия процесі өте ауыр, өте біз қиындатып жереді жұмыстың бәрін. Бәрі қағаз, қағаз, қағаз. Содан кейін мынандай бір адамның несін, жігерін былай тоқтатып тастайды. Жоқ қылып тастайды. Сондықтан мемлекеттен бізге қандай көмек керек деген кезде, мемлекетте мектептер кітаптарымызды сатып алса, оқушыларға, арнайы кітапханаға 1-2 талдан болса да көп деп айтпаймын, соның өзі бізге біз үшін үлкен көмек болады. Атақ мысалы қандай бір ұсыныстар болса, біз көмектесуге әзірміз, бірақ қандай бір баспа үйіне мынандай творчески дейміз ғой, еркіндік беру керек, сенім білдіріп.
Мысалы, сізге келе бастаған, мысалы, қазақстандық жазушылар болды ма? Біздің баспамыздың басқа миссиясы болғанда, әрине ол аударма жасау. Әлемнің әдебиетін ең керемет туындыларын қазақ тіліне аударып, қазақ оқырмандарға ұсыну. Мысалы, Step and World деп отырмыз, иә? Әлемнің әдебиетін осы далаға әкеліп деген. Сонда мен. Әлде ол алдағы жоспар? Ол алдағы жоспар. Ол ең басты миссия болғанда сол әрине. Шетел туындыларын өйткені шетелге деген мынандай терезені ашқымыз келеді. Содан кейін барып өзіміздің жазушыларды уже әлемге таныстыру. Жақсы. Өзіңіздің білмеймін бір ішкі жаңағы уайым болмаса бір ішкі не дейді ғой, бір сенім бар ма осы салаға қатысты? Қазақстанда дамуына қатысты мысалы. Иә, енді қараңызшы, біздің жасап жатқан ісіміз сол маңайымызда жаңадан шығарып кітап шығарып жатқан баспалар уже белсенді бола бастады, иә. Бәрбір қазір мына нарық үшін тамшылатып қана отырмыз. Үлкен мұхитқа мынандай бір екі талдан ғана кітап шығарып, сол енді әрине ол жағдай енді реалитет сондай болып отыр, иә. Бір күнде біз кітапқана кітап дүкен бірақ қазақша болдыра алмаймыз. Соны ойлаған кезде әрине қаншама алдымызда чаллендж, қиындықтар бар дегенді мойындайсың. Ал бірақ енді оқырмандардан келген пікірді оқыған кезде, естіген кезде сәл шыда деп өзім айтамын да, шыда, шыдап кет. Болашақ жарқын, осы жастар ілгерілетеді бәрін деп. Сондықтан енді жастарға сенемін, ең бастысы. Ана бұрынғы бізден жоғарғы бұрынға көп қарағым келмейді. Жоқ, үміт артпаймын. Бәрі алды, бәрі жастарды. Жастармен бірге жүру, солармен әңгімелесу, солардың көз қарасын түсініп жүру деген ол керемет. Бізде қарап отырсақ, үлкен буын жастарды көп қолдамайды. Түсінгісі де келмейді. Ол енді бір жағынан шарасыз сондай, бірақ десе де енді мойындау керек та, біз уже жастар ілгерілеп бара жатыр деген. Соларға бағыт беріп, мотивация беріп, дұрыс информация, ақпарат беріп, е, бәрін. Ата тек, ой, сен шыдамайсың, сен неткенің тек кені шанс, мандай лаки боп кеткесің, е? Удачный деп. Сол сияқты пікірдерді мен еш қабылдағым келмейді. Ондай пікірдер тым жиі жүреді. Мен сенбеушілік. Айтады ғой, жаңағы үлкен жетістікке жеткен кезде көп жағдайда жаңағы бұл тек қана удача деп айтады. Ал оның артында үлкен еңбек тұрғанын көп жағдайда мойындағысы келмей ма, көрмей ма? Иә, бізде де ойлады ғой, қалай, какие удачные, сондай хайп жасап алды, сондай танымал болып кетті, не деп. Біз кішкентай ғана баспамыз, құрттай. Иә, бірақ амбициямыз мол, неміз, арманымыз үлкен. Иә, сондықтан ілгер басқымыз келеді, қандай бір жолмен ебін тауып әр істің. Қандай арманыңыз бар? Арманым шіркін осы қазақ оқырмандар көбейсе екен деген. Кітапқа негізделген, білімге негізделген қоғам болса екен деген. Қараңызшы, Кореяға барсаңыз, басқа елге барсаңыз, бәрі бір-бірімен жарысатын конкуренция, ата-аналар болсын, жастар болсын, кім көп кітап оқыды, кім білімдірек. Сонымен бәсекелеседі. Біреудің үйіне кіріп алсаңыз да, тым болмаса бір қабырғасы тола кітап, балаларының қабырғалары, полкалары, сөрелері тола кітап.
бір-бірімен жарысып отырады сөйтіп оқып. Шіркін сондай ғылымға, білімге, кітапқа негізделген сондай тамаша қоғам болсақ, сондай керемет ел болсақ, потенциал көп қой. Қазақстанның потенциал дегеніңіз енді керемет. Антрополог ретінде айтып отырсыз ба? Иә. Тек қана көбіміздің көкейімізде, миымызда қалыптас қалған сондай үрей. Үрейді қалыптастырып саған. Ой, болмайды. Ой, бастық не айтады? Деген сияқты. Жалтақтау. Иә, бірдеме жасардың алдында, мынаны жасасам бола ма, сөйтсем бола ма, мүмкін болмайтын шығар. Ой, қояйын деп. Өзімнің білетін сомына шеңбердің ішінде ғана тұра берейін. Ол мынандай қауіпсіз, safe area дейді ғой, мынандай out of box шықпайсың. Мен сондай үрейден арылсақ, шіркін деп. Білмеймін, өзімнің байқаған сол болды, шетелдің мықты интеллектуалдардың да байқаған сол болды, адамдардың потенциалы өте жоғары, өте ақылды, мына ми деген керемет, қазақтардың миы. Енді қаншама керемет шахматистер туып жатыр, чемпиондар бізден. Стратегия болсын, қаншама мықты ғалымдар бар шетелде, біз білмей жүрген қазақтар. Бәр бар, жастарда керемет білімді, керемет ақылды, мысалы бәрін ұқтырып қойса, бәрін жасайтындай, тек қана оларды үрей бар дейді. Өз бетімен көшені өтпейді дейді. Біреу айту керек дейді, сен ана өтіп жер ана жерден деп. Не сен бір секіріп қал, не сен сөйтіп қал деп. Сондай болмасақ енді керемет. Мүмкін бұл сіздің осы 3-4 жыл қазақстанда тұрып жатқаннан пайда болған, жаңа бақылағаннан туған ойлар болу керек. Иә. Соңғы кезде байқағаным сол болды. Жақсы. Ал сіздің балаларыңыз, үлкеніңіз, иә, Қазақстанда тұрып жатқанына 3-4 жыл болды. Сол 2-3 жыл ғана болды, иә. Қайда тұрды? Ол балаларым Германияда туды. Сол Германияда, сол жақта тұрдық. Одан кейін соңғы жылдары Монғолияда болдық. Қазақстанға келген кезде балаларыңыздың айтатын ойлары, әсерлері бар ма? Бұлар неге орысша сөйлейді? Мама, мыналар қазақ емес пе дейді. Содан кейін бір-екі сөз үйреніп алып, содан кейін сұрайды, мынау спасибо деген не деген сөз деп, мама. Мына не деп айтады деп, соны қазақша мыналар түсінбей ме? Ал мінезінде өзгерістер байқала ма? Қараңызшы, монғол орта басқа жерде болсын, әрекетіміз, мындай қатынасымыз өте тік болады бізде. Тура дейміз ғой. Ошақта адамдар бөлемей мынандай сыпайы дей ғой, мындай біраз сызылып деген сияқты. Соған үйреніп келеді. Жақсы. Жақсы, жаман емес, маған ұнайды. Балалармен қандай кітап оқисыздар? Балалармен сол ағылшынша, одан кейін өзіміздің бар қазақша кітаптарымыз оқимыз. Балаларыңыз Харри Поттерді оқығанда не деді? Әзірге келесі екінші балам енді 7-ге шығады. Оған әлі таныстырған жоқпын, енді танысамыз. Бірақ үлкен ұлым әрине Харри Поттерді өте жақсы көрді. Соңғы кітаптарын бәрін жаңадан шыққан сайын тапсырып отырдық. Ой, өз оқыды, сол Харри Поттермен өсті ғой. Алғашқы кітаптарын, өз жеке оқыған кітаптарын, үлкен романдарының бірі осына Харри Поттер болды. Ағылшынша оқыды. Сол айтып отырмын. Қазақша оқығанда әсері қандай болды? Қазақша оқыдық бірінші. Жоқ, бұл айтады ғой енді, кемшілік болып та көріну мүмкін. Балаларым үлкені әсіресе ағылшын мектепте оқығандықтан қазақша сөйлейді, бірақ оқығаны ондай жақсы болмай жатыр. Күшпен оқытамын, сөздерін деп қарап көреді, салыстырып, мына фраза мынандай ма деп деген сияқты. Сондай қызықты кездер болды.
дегенмен қазір енді сол мына пандемияға байланысты сәл былай ылжырап кеттік қой. Сабақтар онлайн болды, кітапқа көп тинейджер болып кетті, кітапқа көп қарағысы келмейді. Видео ойын солар қызықтырып тұр, достармен ана онлайн чаттасу дегенде. Кітапқа қазір көп қарағысы келмей тұр үлкенім. Кішкенелерім олар жақсы көреді, мама оқиықшы оқиықшы деп. Олар мысалы қазір груфалон жақсы оқимыз. Сонда бір определенный период бар дейсіз бе? Период бар, соны сұрадым мен, өткенде кітапханашы таныстарым бар, бұл қалай болып кетті деп. Балам 13-ке дейін керемет кітапты оқитын, осы тапжылмай баса алмай бір кітапты бастады ма, сол қалпы баса алмай оқып біткенше сөйтіп жататын деп. Қазір оқығысы келмейді еш деп. Сөйтсем сол период дейді 14-15-16 деген жас мүлде оқығысы келмейді дейді. Оларға мынандай, иә, басқа нәрсеге қызыға бастайды. Әрине өзінің денесінде барлық жерде өзгерістер жүріп жатыр, иә, физиологический болсын, психологический болсын. Сосын балалар оқығысы келмейді дейді. Одан кейін уже, бірақ енді бірден уже оқып үйренген бала келешекте оқитын шығар деп ойлап отырмын. Ол тек қана сондай фаза шығар деп. Негізі қазір кітап оқу қайтадан жаңағы трендке айналып жатыр. Ақырындап мысалы. Соны қазақша кітап оқу тренд болдырғымыз келді да. Кул деген сияқты мынандай балалар қазақша оқу это тренд, это прикольно дейді ғой, круто деп. Very cool деп. Сондай болдырсақ екен деп, сондай бір мәдениет қалыптастырсақ деп. Сол үшін жұмыс істеп жатырмын. Иә, бұйырса енді. Шамамыз келгенше. Кейбір кезде әрине ойланам, мына жұмысты жақсырақ жасасақ болғандай екен деп. Өзімізге де көбінде критика мен қараймыз әрине. Керемет екенбіз деп. Оқырмандар қол шапалақтады, біз кереметпіз деп отырып алмаймыз. Жоқ, ондай жоқ. Жақсартуға қалай жақсартамыз, қалай не істейміз, қалай ілгерілейміз, қалай сатамыз, иә, келесі кітап не, бұның ішінде қандай құндылықтар бар, мына кітапты оқығаннан кейін оқырман қандай ойға келеді дегендей, иә. Жаңа сөзіңіз аузыңызда аудио кітаптар жазу ойларыңызда бар? Бұйырса жоспар бар, партнерларымызбен бірге енді аудио кітапқа кірісеміз жақын арада. Керемет, өйткені аудио кітап, мысалы мен өзім айналамдағы, мысалы достарым бар, таныстарым бар, балалары бар, аудио кітаптар іздейді қазақ тілінде, ертегілер іздейді. Менен сұрайды, зәрен сен қазақ тілін жақсы білесің ғой, қазақша контентті жақсы білесің ғой, қайдан қазақша аудио кітаптар оқуға болады дейді. Ана аудио кітап кезет деген приложение бар ғой, соны жүктеп алса ата-аналарға керемет бұрынғы заманнан қалған ертегілердің аудио нұсқалары бар. Мен арасында қойып қоям, үйде өте әдемі, өте әдемі. Балаларым да естиді, өзім де сондай ләззат алып тыңдаймын. Гарри Поттерді ойлап отырмын да, бірнеше уже томдықтарын шығардыңыздар, соны аудиоға мысалы мен алатын едім. 22 жылға жоспарлап отырмыз, келесі жылға. Қазір өзіңіз көріп отырсыз, соңғы 2 жыл пандемияның кесірінен өте көп жобалар, жоспарлар кейіндеді. Бәрін іске асыра алған жоқпыз. Кейбір кітапты шығаруға мысалы 2 жыл уақыт кетіп жатыр, айтып-мүйтіп жүргенде. Енді шамамыз келгенше Harry Potter-дың серияларын кешіктірмей шығаруға тырысып жатырмыз, өйткені оқырмандар күнде сұрап жатады. Ой, келесі сериясы қашан шығады? Ойбай, күте алмайды екеміз, сондай екен деп. Жақсы ғой. Олар енді шынайы фанаттар ғой. Сіздерге стимул. Стимул, стимул. Дегенмен де мысалы бұрыннан жоспарлап қойған қаншама істер бар, соларымызды енді-енді іске асырып жатырмыз. Дегенмен қазір мына карантин болып жатыр. Адамдардың приоритеті өзгеріп тұр, иә. Ол денсаулық па, кітап па,
не брик сом табам ба деген сияқты, яғни басқаға тамаққа жұмсайын ба, тойға жұмсайын ба. Сіз өзіңіз айтып қалдыңыз, яғни бұнда кітапты қымбатсынады деп. Иә. Кітапты қымбатсынады, шынымен де біздің кітаптарымыз арзан емес. Арзан емес, бірақ мысал Ресейден келген кітаптардың бағасымен бірдей тең келеді. Бұған себеп біз аудармашыларымыз бәрі кәсіби аудармашылар. Соларға қаламақысын жақсы береміз. Редактураның ақысы, типографияның шығыны дегенде. Қазақстанда шығарасыз ғой. Тұтас Қазақстанда шығарамыз. Яғни бізден шыққан кітаптар бәрі made in Қазақстан. Қазақстанда жасалған. Қағаз Қазақстандық деп айта алмаймын, өйткені мен білімші қағазды Қазақстанда өндірмейді. Қағаз Ресей не Қытайдан келеді. Бірақ қағаздың бағасы қазір аспанға жетті, өтті қымбаттады әлемде, тек Қазақстанда емес. Сол себептен кітаптарымыз өте қымбатқа шығып жатыр. Және де басқа кітаптармен уже сәйкестірген кезде кітаптарымыздың ішкі парақтарын ашып көрсеңіз, мындай аппақ емес, біздікі сарғыш мындай. Стандартпен, стандартпен шығарамыз, әлемнің стандартымен сапалы, сонда жақсы қағазға шығарамыз келеді. Өйткені бізде мындай ой, стереотип қалыптасып қалған, қазақтың шығарғаны бәрі сапасыз. Ой, қойшы дегендей, иә. Біз ішкі мәтінде сапалы болсын деп соған мән береміз. Қағазда, мұқабасыда, бояуда бәрі сапалы болсыншы деген сондай ұстанымда тұрамыз. Сол себептен де кітаптарымыз қымбат, әрине үлкен тиражбен шығарып жерсек, мысалы 20 000 дана деп, онда сәл арзан болатын шығар деп ойлап тұрмын, бірақ қазір нарыққа ақырын-ақырындап шығармасақ. Енді қазақстандықтар көбірек алады деген үміттеміз. Бұйырса, бағасына да тікелей әсер етеді ғой. Иә. Енді бағасы біздің баға сапаға тура байланысты. Өйткені сөйтіп өз өзімізді ерекшеленбесек, ато бәрін шығара береміз деп, мынандай кітаптың санымен ғана нетсек болмайды. Өзіміздің брендімізді, ұстанымымызды сонымен өлшеуге келмейді дегенім ғой. Оның үстіне сізде нақты мақсат бар, принцип бар. Принцип бар, сол принциптен тайып кетсек, одан кейін репутация кетіп қалса тағы қиын ғой. Репутацияны қаншама жыл мақсап, жақсы команданың арқасында былай жасап аласың да, одан кейін бір нашарлау мәтінмен қалып туретете салсақ. Ол сыншыл қалыппыз ғой. Тура бірінші де айтады. Бірақ шынай оқырмандарымызда критика береді бізге. Ой, ана жерде бір қате, бір әріптеріңіз түсіп қалыпты деп. Соған қуанамыз мысалы. Келесі жол жөндейміз міндетті түрде деп. Әрине сондай кездерді жазып жатқанына қуанамыз. Күшті. Раиса, енді сіз Монголияда туылдыңыз, Мысырда оқыдыңыз, Англияда оқыдыңыз, Германияда тұрдыңыз, өзіңізге 16 жасыңыздағы Раисаға не айтар едіңіз? Көп көрдіңіз, көп білесіз. Дегенмен бір іште бір нәрсе мүмкін бар шығар. Сол біздің оқырмандарға, біздің жаңағы, егер бізді 14-15 жастағы балалар тыңдап жатса, солардың құлағын алтын сырға болады шығар. Менің айтарым, көп саяхаттаныңыз, саяхатқа көп шығыңыз, достарыңыз көп болсын, қорқпаңыз. Мен әсіресе өзім қыз бала болғандықтан, ол кезде тағы әрине лимит деген болады. Өз өзімізді мынандай қоршап тастаймыз. Әрине ата-анаң болады ғой, қыз бала өстігі болмайды, бүйтігі болмайды, жалғыз өз жүрмейді анда-мында деген сияқты. Сол мима қалыптасып сіңіп қалғанда болмайды деген.
ештеме етпейді, эксперимент жасаңыз. Мұрныңыз тесем десеңіз, тесіңіз. Шашыңызды анандай көгілдірге бояң, бояңыз. Бәрін жасаңыз. Тек өзіңізге шетте қоймаңыз. Бірінші әрине білімді болыңыз, кітап көп оқыңыз, саяхатқа шығыңыз, қымбат сат емес. Көбінде артық ақшаңыз болса, саяхатқа шығыңыз. Көзді ашып, дос көп болса, сосын әрине уақыт деген өте маңызды. Солай айтар едім. Өзімде көп жүрдім ғой десе де, енді бірақ кейбір кездерде ойлаймын да, мен өзім сол қызмын деп ұстап қалатын жерлер көп болды. Болмайды деп. Әйтпесе мүмкін тағы көбірек мынандай тәжірибе жиіп алушы едім. Қазір көп нәрсеге мысалы мынандай тағы наивно қарайын да, мынандай балаларымды қазір өте қатты ұстағым келмейді. Бірдеме жасаймын десе, өзіне ең бастысы әрине қауіпсіз болу керек. Қауіпті болса ғана бұлай ұстап қаламын, а так не істейін деді өзің істе деймін. Өзіңе басқа біреуге қауіп төнгізбесең, уже why not? Жақсы, Раиса, рахмет. Рахмет сізге, Зарина. Енді алдағы уақытта еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет. Сапалы кітаптар көп болсын. Әмин, рахмет. Айтып отқан ярмаркаларға қатысыңыздар, Қазақстанның атын танытыңыздар. Біз өзімізді және өмір сүріп жатқан қоғамды түсіну үшін әңгімелесеміз. Мақсатымыз – адамдардың өзіне деген ілтипатын арттыру. Оян Батыр подкастын ұнатсаң, бізге iTunes, Google Play қосымшалар арқылы жазыл. Facebook, Instagram, ВКонтакте және findyobi.com сайтында бізбен бірге бол. Подкастымыздың жақсаруына себеп боламын. Өзгеге көмектесемін десең, iTunes-та өз пікіріңді қалдыруды ұмытпа. Назарыңа рахмет.